YouTube. Бұл не екенін бәріңіз білесіздер. 2005 жылы ашылған бейне хостинг қазір әлемдегі ең көп қаралатын сайттардың ішінде үшіншісі. Сонда жұрт не қарайды дейсіз ғой? Бір-біріне қарайды да, біреудің құлағаны, біреудің тұрғаны. Қызық болсын айдарында негізі бұл айдардың аты жоқ еді. Біз бүгін YouTube'тың қызығымен бөлісеміз. Таныс болыңыз, бұл YouTube'қа салынған ең алғашқы бейне. YouTube'тың негізін қалаушы Жавед Кәрімнің өзіне түсірген бейнесі 19 секунд және 10 миллионның үстіндегі қаралымға ие. Білем, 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 Gangnam Style жалықтырды, бірақ YouTube'тың оны қойшы, интернеттің тарихында бұл ең көп қаралған бейне екені сөзсіз. Өзіңіз ойлап қараңыз, 1 миллиард 471 миллион 350 мың рет қаралған. Бұл рекордты мүмкін ресейлік Bitin Elbows, яғни Bad Motherfucker тобының клипі бағындырып қалар. Каскадердің бас киіміне орнатылған бейне камера арқылы түсірілген клип қазір YouTube'тың бас тартуы болып тұр. Ал бір гитарада бірден 5 адамның ойнауы 147 миллион рет қаралған. Жалып кеттіңіз бе? Түк көрінбейді. Сәл шыдаңыз, бұл YouTube'қа салынған ең ұзақ бейне. 12 сағат бойы тек қара экранға қарап отырамын десеңіз, мархабат.